есейгенден кейін ценный болу керек. Ценный болу деген не білесіз бе? Ценный болу, бағалы болу деген не? Құнды болу деген не? Құнды болу деген, ей, мен осы әулетті ұстап отырмын, немесе мен атақтымын, лауазымдымын, қызметтемін, оқыттым, шоқыттым бәріңді, адам қылдым деген ол маңызды болу. Бағалы болу деген, құнды болу деген. Адамдар мұңайса саған кеп иығына басын сүйей алатындай. Сенде мейірім болу керек. Бірдеңе бүлдіріп қойсаң, сол көкем мені түсінеді деген кешірім болу керек. Материалыне қажеттілік болып қалса, басқа бермесе де осы көкем береді деген сенің жомарттығың болу керек. Немесе осы жерде араға түссе, бір айбынды болса, осы көкем шешіп береді деген қоғамда салмағың болу керек. Бағалы болу деген осы. Сені ел пайдалана алатындай болу керек. Пайдалана алу деген сені бір лақтырып, қадырыңды білмей басын аттап кету емес. Шын мағынасында ел сенен алатын бір пайдаң болу керек сен. Сенің атағыңды ешкім пайдаланамайды. Сенің орден медалың ешкімге керек емес. Сенің өзіңмен өзің ақылды болып күпінгенің ешкімге керек емес. Сенің жаңағы талантты болғаның да керек болмауы мүмкін. Разбишенеге көңіл көтеруге болмаса. Сен бағалы болу үшін сенде мейірім, кешірім, жомарттық және қоғамда абырой бедел болу керек.